12 жасқа толған балаларға көруге рұқсат етілген фильм. Біз үшін су алтып жанарын, біз үшін маңдайға салдай қыз. 9 ай көтерген ананың бір сөзін көтер алмаймыз. Мәз болып 5 күнгі тірлікке көңіліне қаяу мұң салдық па? Әкенің қадырын білдік пе? Ананы аялай алдық па? Жанарын жасқа толдырып жыламасын, көрмесін ол мен қызының мұңналасын. Ардақтап ата-ананың біл бағасын, олардың бақыты сен ғанасың. Жаны кең жанының жаныңда, аялла, құрметте. Достар табылмады ма әлі? Өзгерістер болса бірден маған айт. Кабинетте болам. Нұрлан Болатбекұлы. Оянады ғой. Әзірге ештеңе айта алмаймын. Біз қолдан келгеннің бәрін жасадық. Оянуы өзіне байланысты. Бәрі дұрыс па? Иә. Жақсы. Дәрігер, қалай болды? Уайымдамасаңыздар болады. Ота жақсы аяқталды. Әзірге тынығу керек. Басқа палатаға шығарған соң балаларыңызды көре аласыздар. Рахмет сізге. Рахмет, дәрігер. Жан, менің қарап портфелімді көрген жоқсың ба? Аспалмеде болған. Кешеған өш жерде болған сияқты едім. А, міне. Жылағансың ба? Жоқ. Көзім өз-өзінен. Қалай? Көріп тұрмын ғой, Жан. Бір нәрсе болды ма? Бәрі жақсы ма? Бәрі дұрыс. Әлде баламызға бір нәрсе болды ма? Дәрігер шақырайын ба? Жоқ. Бәрі дұрыс. Ендеше не болып қалды, жаным, айтшы. Шай, ойланып, көңілі күйім түсіп кетті. Қай-қайдағын ойлай бермеш. Бұлай жылай берсең, ертең баламыз жылауық болып кетеді. Бүгін мен ертерек келем. Екеуміз киноға барып қайтайық. Менің бастық болғанымды атап өтейік. Жарай ма?
Ербол. Сен мен кешірші. Менің кесірімден сенің өміріңнің астан кестен шықты. Екінші ұлай айтушы болма. Сенің ешқандай да кінәң жоқ. Түсіндің ба? Кел ол. Кел. Түу, сержан. Алсаңшы. Түрім өзі? Ой, сен де бір шықалақ екенсің. Күтсей, келет қазір. Келе жатырмын. Алдым, е. Алды ғой, әйтер. Әлі, Жәке? Е, келе беріңіз. Құжаттар дайын. Аға, жақсы. Ойлаймыз, азы қалды. Алло. Иә? Қазындап тұрған жоқсың ба? Мен бүкіл қалан шарлап таппай жүрмін ғой, қалай тез тауып алдың? Аха. Айта бер. Ербол көрінбейді ғой. Ол жұмыстармен шығып кеткен, қазір келу керек. Айтшы, келгесің маған кіріп кетсін. Ке айтам. Өзіңде бәрі дұрыс па? Көңіл күйің жоқ қой. Әке, оны үйде де сұрасаңыз болады қой. Жарай, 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 қысым. Кешір. Айдос! Я, Мұрат бе, қадырыл. Ербол келген соң, екеуің маған кіріп кетіндер. А, жарай. Сен демала бер. Оянғанша жанымда өзім бола тұрам. Жұмысында ештеңе демей ме? Қыздарға айтам, орныма шыға салады.
Көтер қолыңды. Көтер қолыңды. Тыныш. Тыныш. Ки қолыңа. Шеш маскыңды. Кейін ажал шалға қарады. Шал ажалдың аяғына жығылды. Қолы дір-дір. Өтінем, тоқта! Тоқта! Аға, бір деңе жетіспей тұр. Қазір 10 минуттан кейін жалғастырамыз. Ассалаумалейкум, аға. Әлейкум сәлем. Аға, мында жағдайлар өзгеріп жатыр. Басшылардың қойған шарты солай болды. Мен сіздің ойнағаныңызды қалап едім. Жарайды. Аға, сізге басқа рөл дайындап қойдым. Мынаны көрсеңізші. Рахмет. Мен бара берейін. Тоқта. Ей, шал, не керек саған? Әбілғазыларды қайта бардың. Ей, кетші. Сайратармыз сені. Ей! Ирек бұрсын сен. Мұйыңды ағызбай тұрғын кезде. Кет! Ерте тойлап атқан жоқсың ба? Жақсылықтың ерде кеші жоқ, Жәке. Бүгін біздің күн. Алыңыз. Қайда жүрсің? Мәке, кейін айсам. Жатырды екен. Ал, Жәке. Енді тойласақ болады, а? Кеңіздер. Марат? Ау, Жеке. Жәрмес деп ойлап тұрсың ба? Жоқ, Жеке. Ей, басың істей ма сенің? Документ ал дедің. Мен алдым. Мен ішінде не тұрған мен қайдан білейін? Ей, қарамайсың ба, мен қарамайсың ба? Ана шал қайда? Білмеймін. Қалай құтылып кеткенін өзім де түсінбей қалдым. Ой, басыңды сенің. Қайда жиналдың? Жай, бір жаққа. Еш қайда бармайсың, үйде боласың. Әпке, мен сенен сұранатын жасан өткеткем негізінде. Айтқанымды орындасаң, нең кетеді?
Осы сенің көңілден қашан шығам? Орында бақ жүрмін ғой. Нені бұлдап тұрсың? Не істесем жақпаймын саған. Менің де өз өмірім бар. Ана шалды қарттар үйіне жіберуге көмектестедің, көмектестім. Енді не керек саған? Диана! Кет шегер. Айбар, қайда кеттің Айбар? Тоқташ! Мен сенен ондайды күтпеп едім. Түсінбедім. Біреуді бақытсыз етіп, өзің бақытты бола алмайсың. Сен мен дұрыс түсінбедің, Айбар! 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 Шыға тұрш. Жеке, құжаттарды бір шал алып кетіпті. Түсініп тұрсың ба өзі? Бір шал құжаттарды алып кетті. Саған қалай түсіндірсең болады? Сен ақымақсың ба? Басыңды алам. Түсіндің ба? Екі күн. Одан кейін режим. Қайда жүрсің? Бізді басы күтіп отыр. Қаз басыққа кіреміз, жұмыстан кететінді айтасың. Айдос, асықпа. Оданша басқа нәрселерге басыңды қатыр. Мән. Жігіттер, осы. Лейтенант Болатхан олан, ішкі істер басқармасы. Не үшін? Төлеуов Айдос Сұрманұлы, сіздің жалған құжаттар жасап, жер телімдерін азаматтарға заңсыз сатқаныңыз анықталды. Жігіттер, сендер қателесіп тұрсыңдар. Мен мұндай нәрсеге барған емеспін. Шын айтам. Оны әлі көреміз. Ал. Жігіттер, мен сені әлі өзімен бірге алып кетем. Оңбаған! Жарай. Оңбаған! Енді не болады екен? Жазасын ала. Бұндай істеме айналысып жүрген қайдан білдім? Бірде есептерін жасап бергенде байқағам. Бірден неге айтпадым? Өзіме сенімді болмадым. Көрдің ба? Сені көре кеді өзіме. Сіздің кешегіңізді айтып қойса не болады? Қол қойып қойған байдасың ба? Қорықпа. Өзімнің кінәсіздігімді дәлелдеп қойдым. Ол сұрақханада камералар бар екен. Жақсы болған екен. Айтпақшы, сізді директор шақырған. Жақсы. Рахмет. Thank you.
Мөлдір, мен өзім ауыстырасын. Жарайды. Сен келесі палатаға бара бер. Бізде бәрі жақсы, мама. Өзіңіз ауырмай жүрсіз бе? Менде бәрі жақсы, уайымдама. Әлгі кішкентай немерені неге алып келмедің? Сабағында ол. Жүрген жоқ. Саят балабақшада. Айтпақшы, мама. Анау, Саяттың балабақшасына төлеме бедік. Дәрілеріңізді уақытында ішіп жүрсіз бе? Иә, балам. Уайымдама. Денсаулығыңызға күтіп қараңыз. Нүкетайым диплом дей ме, немене сонысын алды ма? Иә, емтихан тапсырып болған, осы айдың соңында қорғайды. Жөн екен. Мәні балама апарып бер. Жоқ, бұл не, мама, жоқ, керек емес. Ешкім көрмей тұрғанда салып қой дедім. Пап, перестань, я же много не прошу. Келесі жолы Саятты ала келген. Әрине, мам. Смотри, не запей. Пап, ну ты че, я давно завязал. Смотри, какой я бодрый. Сәлеметсіз бе? Иә, тыңдап тұрмын. Бағдарлама арқылы жақын туысымды іздестірсем деп ем. Бір жерде бірнеше адам босатқан, жалған құжаттар жасап берген, пара алған, айта берсем көп, Мұратбек Қадырұлы. Түріне қарасаң жап жақсы жігіт сияқты. Мұндайын білсем, өзім ақ мойнын бұрап жұлып алар едім ғой. Жарайд, бұл өз жазасын алатын болады. Қам жемеңіз. Мен оны орныма лайықты адам деп ойлап жүрсем. Жарайд, мұны қош. Сен не үшін шақырдым? А, иә. Айыржан, жиналды ма бәрі? А, жарайд. Шақыр осында. Номерімді қайдан алдым? Оны не қыласың? Не жұмыс? Бір шалды деп табу керек. Маған оның не қатысы бар? Ол жете ма?
Алло. Кешегіні естісең, айтпады деме. Димаш әпкесін сағын қапты. Ертең саған бір сыйлық келеді. Кімге сыйлайтыныңды ертең айтамын. Мен сендерді неге шақырдым? Осы орында отырғаным адам не 20 жылдан асып кетті. Кеше ғана жап-жас жігіт едік. Бүгін міне зейнеткерлікке шығатын уақытта келіп қалыпты. Сол зейнеткерлікке кетпей тұрып, өзімнің ізбасарымды сайлап кеткен жөн көріп тұрмын. Қарсы болмайтын шығарсыңдар. Ендеше ертеңнен бастап бөлім басшысы Әбілғазыұлы Ербол болады. Ал қызметім құтты болсын, Ербол. Рахмет, Мұратбек Қадырұлы. Сеніміңізді ақтайым. Құттықтаймын, құттықтаймын. Ал, Ербол, құттықтаймын. Рахмет, Әреке. Жаңа бастықты құттықтаймыз. Рахмет, Әбеке. Мүмкін жұмыстан кейін бір жерге барып атап өтеміз. Міндетті түрде. Ербол, құттықтаймын. Рахмет, Арай. Мен сізге. Ербол. О, Ақбота, мүмкін сен де бізбен бірге барасың. Әрине, бәріміз сол жерге барып тойлаймыз. Арай, ертең сөйлесек. Көріп тұрсың ғой. Жүріңдер, жүр. Оны басынан аямау керек еді. Осылай болатынын қайдан білейін? Өзі де бір бәлекен. Собаленің кесірінен басымызға қауіп төніп тұр. Неғып полицияға бармады екен? Қашып кетті емес пе? Әлде басқа бірдеңке ойластырып жатыр ма екен? Оның басында не бар екенін қайдан білейін? Бүгін бір адамды іздестіруге жібердім. Өзінің маманы дейді. Ол табамай, ана шал құжаттарды полицияға барып берсең істейміз. Табу керек. Онсыз да оған менің қанша ақшам кетті. Сонда да мен полицияға барып, алдын ала хабар берейін. Сақтықта қорлық жоқ. Дұрыс айтасың. Осы сенің басыңды жақсы көрем ғой мен. Мына кісіні бір жерден көрген сияқтымын. Есіме түспей отыр. Жарайды. Екі күн болды дейсіз ба? Иә. Кеше таңертен қарттар үйінен шығып кеткен. Содан бері жоқ. Уайымдап түнмен ұйықтамай шықтым. Сізде түсінуге болады. Жұмысыңыз қиын. Жарайды. Көрсек, сізге бірінші хабарласамыз. Рахмет. Айтпақшы, бұл кісі кішкене алжыған. Соны ұмытпаңыз. Егер де жаңалық болса, мына менің номерім. Осыған хабарласыңыз. Әрине, уайымдамаңыз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Екі минутта бастаймыз, білмеймін. Тездетіңдер анда. Қайырлы кеш. Қос 27. Ағайын, қайырлы кеш, құрметті ағайын. Эфирде. Бармысың ба, бұрын ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Дайсыздар ма? Түх, мұнау да айғайлай береді деген. Бүгін сізге хабарласып едім. Қателеспесін, сіздің есіңіз Батыр ғой? Иә. Сіздің оқиғаңыз қаттынады. Рейтингті көтеретін оқиға екен. Художники, бегом сюда ко мне. Маңлайым жылтырап тұрған сияқты. Біз продюсерлермен барлығымыз көрдік, бәріне ұнады. Сіз қалай қарайсыз? Сүрілімді ертеңге қалдырсақ? Жақсы. Ертең тура осы уақытта сізді күтем. Рахмет. Сау болыңыз. Қанат, қанат, 27-ні қос. Қанат. Ей, балам, тоқта. Өй, тентек, тоқта деймін. Не, атаңды танымай қалдың ба? Тоқта деймін, тоқта. Міне,
Қарасы, мен саған не әкелдім. Мінекей, кейік көрші, өзіңді алайын деп жүргенің. Тиме маған, сен менің атам емессің. Сен де атам барына ұялам. Ей, балам, саған не болу? Ұстама дедім ғой, сені көргім де келмей. Ей! Көтірсеңші енді, Берік. Қайдасың, Берік, қайдасың? Сайтан алғыр! Бауырым! Не істедің, бауырым? Қарның ашты ма, балам? Иә. Келе ғой. Жей ғой. Мама, сізге айтарым бар. Иә, балам. Бармысың бауырым бағдарламасына барайын деп отырмын. Телеканалдағылар сіздің де келгеніңізді қалап отыр. Жоқ. Ренжіме, балам. Мен бара алмаймын. Сіздің көмегіңізді ереді. Я не жаңалық, болғанда шұғыл жарыма. Көмегін керек болып тұр. Айта бір.
Сүймейсің бе? Қалай болды? Кешіктің ғой. Саған не болған? Бір жерің ауырып тұр ма? Мен оны өлтіріп қойдым. Өзің жаралған жоқсың ба? Мен адам өлтірдім. Сен қалай түсінбейсің соны? Ол сенсіз де өлетін еді ғой. Әкең де ақ адам еді. Бұл не? Менің жетімдігімді бетіме басқаным ба? Барлығын жек көрем. Олар балаларынан таба алмаған жылуды менен іздегені жаныма батады. Барлығына күліп қарағым келеді. Өз баласындай аялағым келеді. Бірақ өмір бойы ананың мейірімін, әкенің қамқорын көрмеген адам біреуге қалай мейірімді бола алады?